Ne işi var? Evet, kım? Valla dese. Söz tapmay kaldım olar. Kostümüne ademikin. Narday, kostümüne ademikin. Әсіресе цветі. Ей, цветі деймін, голубой деп айтқан жоқпын, цветі дедім. Айтқан жоқпын, шынды айтамын. Ешкім естіген жоқ. Цветі голубой деп айтқан жоқпын. Ой, қош, құрсыш, өзіміздің чемпиондық қойдым. Қай бір жетіскеннен бірінші болып шығып жатыр дейсіздер ғой. Тойы бар екен, кетіп баратыр. Шапалақ ұрып қойыңыздаршы бұған. Кешімізді ары жалғастырамыз. Білетіндеріңіз бар, араларыңызда білмейтіндеріңіз бар. Өткен жыл өткен анекдот шоуда көрермендер көзайымы номинациясын ұтып алған арамызда бір жан бар. Яғни ол жігіт біздің қаламыздың қонағы, күлкінің отанынан келіп отқан, Шу қаласынан келген Ануар Досығұлов. Қарсы алыңыздар! Сәбіз, ассалаумалейкум. Берекелеріңіз бе? Ақмандайда аймекен, шекермекен, балмекен, кеттім оның сағым, шапалағым қайдеген. Барекелі, мұна баяғыда дейді бір үшкен бір отыр дейді. Сесе үшкен бір шалдарын мақтап атыр дейді. Сесе бір кемпір айтады дейді. Өләм, менің бір шалымды айтсашы, бір табақ етті жалғыз өзі жеп қояды деп. Сесе екінші кемпір айтады дейді. Қойшы сенің шалыңды, менің шалымды айтсашы, жалғыз өзі бір қойдың етін жеп қояды деп. Сесе үшінші кемпір не айтарын білмей, қойыңдаршы, менің шалымды айтсашы, баяғыда бір колхозы жеп қойған деп қояды. Мынау енді мына концертке жақсылап киініп бер, плотно киініп бер деген, плотно киініп келген кезім ғой мынау. Сіз ойлап жатқан шығарсыз, мына бала неғып қап-қара болып киініп алған деп. Жүрегім ақ менің, жүрегім ақ. Ата костюм жоқ емес, Құдайға шүкір бар костюм. Шифонерді аштың, тіз қатар костюм. Әкемдікі болсанда екеу. Жақында бауырым үйленсе, бауырым тойына плотно киініп барайын деп келіншегім айтып жатырмын. Жаным, ана көк костюм емес, бауырым тойына плотно киініп барайын деп. Сөйтсем келіншегім бүйтіп қойды, өлән сол костюмді кигеніне бір жыл болды ғой. Жуа бердім, қысқарып қалды, ініме беріп жедім деп қояды. Ей, онда ана КВН-ге киген жақсы костюмді берші десе, өлән онда жуып қысқарып қалды, ініме беріп жедім деп қояды. Сосын мен тұрдым да айттым, мен де жуып сіңілге беріп жүрмейсің бе дедім. Жоқ, баса жоқ, жуды екі рет жуып қысқармай қойдым көз жеңді. Берекелеріңізбен. Мына бір күні бір жігіт шілде айында бүйтіп көшеде келе жатып тоқтай қалып аспан қарап тұр дейді. Бүйтіп аспан қарап тұрса бір жігіт кетіп тұрып, мынау не қарап тұр деп қасына барып айтады дейді. Не қарап тұрсың дейсіз? Тұра тұршы деп қояды дейді. Анау екінші адам ойланып тұр дейді. Не қарап тұр, міне аспанда ракета ұша ма деп бүйтіп қарап тұрса, анандай жерде бір жігіт кетіп барады. Мына екеуі не қарап тұр деп қасына келіп айтады дейді. Не қарап тұрсың? Тұра тұршы деп ол да қарап тұр дейді. Қараса төртінші адам кетіп барады дейді. Мына үшеуі не қарап тұр деп қасына келіп, не қарап тұрсың? Тұра тұршы. Не қарап тұрсың айтса, білмеймін, ол не қарап тұр, соны қарап тұр. Екіншіден сұрайды, сен не қарап тұрсың? Білмеймін, ол не қарап тұр, соны қарап тұр. Бірінші тұрғаннан сұрап жатыр, сен не қарап тұрсың десе, бірінші тұрған айтады дейді. Сендердің не қарап тұрғандарды білмеймін, мен мұрным қарап тұр деп. Бір күні дейді, бір жаңал түскен келіннің белі ауырады. Келін келіп көршісіне айтады дейді, көрші, менің белім ауырып жүр десе, көршісі айтады дейді, белің ауырса енеңе түкіртіп ал деп қояды дейді. Қой, енеме түкіртсем жазылама десе, көршісі айтады дейді, білмеймін, жыланның ойым деп жатады ғой деп. Енді мынау балалы үйде ұрлық жатпайды дейді. Қазақтың мақалдары бекелі айтылмаған. Балалы үйде ұрлық жатпайды дейді. Бірінші бала шал мен кемпірдің баласы, оны шал мен кемпір алып қояды, біздің бала шатағың болмасын деп. Бір күні апам немересін алып жатады, атам басқа комнатқа жатады. Таң атады, ертеңінде ана немере барып атасына айтады дейді. Ата, кеше түнде мен Құдайды көрдім ғой. Құдай деген адамға көрінбейді. Үйтіп айтушы болма десе, немересі айтады дейді. Білмеймін ата, кеше апамның қасында жатыр едім, бір ағдамбал киген біреу кіріп келіп еді. Апам тұрды да, о Құдайым келдің ба деп айтты ғой. Балалы үйде ол жатпайды дейді. Берекелеріңізбен. Бір күні ағамыз бен жеңгеміз мәшіне ішінде ұрысып келе жатыр дейді. Жеңгеміз ағамыздың жанын шығарып барады дейді. Албасты сұмырай қоянша, мынау сөз таусылып қапты. Қараса жолдың жағасында бір екі шошқа кетіп баратыр дейді. Сөйтсе жеңгеміз айтады дейді, ана сенің туысқандарың кетіп баратыр деп. Сөйтсе ағам айтады дейді, менің туысқандарым
Қайынатам мен енем ғой деп қояды. Бір күні бір ағамыз жұмысқа асығып тұрады, баласын балабақшаға апарайын десе машина жоқ. Жолдан такси тоқтатып айтады дейді, мына баламды балабақшаға дейін апарып тасташы, көке 500 теңге. Ей, 1000 теңге берем, баланы балабақшаға дейін кіргізіп жіберсең болды. Мақұл аға деп қолына 1000 теңгесін беріп, баласын артқы сиденьяға отырғызып қояды. Шофер ұрып келатыр, бала артында отырмаған өзіменен сөйлесіп келатыр дейді. Папам айғыр болса, мамам бие болса, мен құлын болам. Папа бұға болса, мама сиыр болса, мен бұзау болам. Папа бура болса, мама түйе болса, мен бота болам. Қаныш қойып такси артына қарап, а папаң алқаш, мамаң алқашқа болса, сен кім боласың десе бала айтады дейді. Таксист болам. Бір күні бір ағамыз бүйтіп деп естіп тұрса, құлағы естімейтін бір шал келіп айтады, ей шырағым, кімді айқайлап тұрсың деп қояды дейді. Шапалақ ұрып отырайық. Қазақта мақал бар ғой, құда 1000 жылдық, күйеу 100 жылдық дейді. Бір күні бір ағамыз банкқа келіп тұр дейді, кредит алайын деп. Мен кредит алайын деп едім десе, қанша жылға десе, 1000 жылға деп айтады дейді. Ойбай, салоққа не қоясың десе, құдамды қоямын деп қояды. Енді мынау шудан келгеннен шу туралы әзіл айтпай кеткен ұят болар. Бір күні бір бауырымыз Құран ішіне кіріп алып, есірткен ұрып отырса, әкесі келіп Құран есігін ашып қалады. Бала деп ішіне түтін сорып алып, тығып үлгереді, түтінін жібере алмай қалады. Ей, сен есірткі шегіп отырсың ғой? Ей, еш шығып отыр ғой? Қан үрлеші. Әкесі бар, бабам шақыр деп қойып отыр дейді. Шапалақ ұрып отырайық. Берекелеріңізбен тағы да бір шапалақ ұрып қояйық, шапалақ шабыт береді дейді. Бәрекелді, енді менен үлкен Тараздан келген бауырыма берейін микрофонды. Қошемет көрсетіп қояйық. Сасқалақтап жүріңіз. Ұшып келген ғой чудан. Шапалақ ұрып қойыңыздар. Ануар Тасуғұл